сіз жаңа асқыну деп айтып отырсыз, тер аурумен ауыратын адам, сонда мына ковид жұқпасы да әсер етіп отыр деп айтып отырсыз. Ковид жұқпасы да әсер етіп жатыр. Стресс. Стресс алғаннан кейін, адам ағзасы стресс алғаннан кейін, бұл жаңағы тер аурулары қозады. Тер аурулары қозады. Сол себепті қазіргі жағдайға байланысты бәрі үйде отырып, тынышталып, мына қазір Балқашқа барып келдім дейді бағана, бүгін біреу тоже тер аурысымен келіп отыр. Енді Балқашқа баратын қазір ондай жағдай жоқ. Балқашқа көлге барған ғой. Көлге барған. Енді көлге баруға болмайды қазір десе де, көлге барып келген өзінің экземасы қозып отыр. Ана судан кейін. Судан кейін қозып отыр. Ол түсінбейді. Сіз көлге қазіргі жағдайда шықпаңыз, сіз үйде отырыңыз, күн тигізбеңіз теріңізге, ондай нәрсені көп адамдар түсіне бермейді. А күннің сәулесі түскеннен кейін мынау ыстықтан ол одан адам қозуы мүмкін. Күннің сәулесі оны теріні қоздырып жібереді. Тері аурулары одан сайын асқынып, үстіне инфекция қосылуы да мүмкін. Ал соның ішінде лучтың өзі тері ауруына өте кері әсер етіп жатады. Қазіргі кездегі өзі біз айтамыз, сағат 10-ға дейін, 5-тен кейін деп, оған халық енді көбі біле бермейді. Сондай кезде де ана шығу керек күн сәулесіне, сол кезде ол пайдалы.